Парламент мәжілісінің депутаттары аймақтарды аралап, елдің жағдайымен танысуда. Халық қалаулыларының бір тобы Атырау облысына да келді. Мәжіліс төрағасының орынбасары бастаған депутаттар мұнайлы өлкедегі өндіріс орталықтарында болып көпшілікпен жүздесті. Индустриалды бағдарлама аясында қолға алынған ешкі сүтін өңдеу кешені алғашқы қадамын сәтті басты. Голландиядан әкелінген 450 бас ешкінің сүті біздің жергілікті 80 ата тұқымдарына қарағанда өнімді келеді. Бағып қағумен өндіріске дейінгі жұмысты толық қамти отырып жабдықталған кешенде күніне 150 литр ешкі сүт өңделеді. На данный момент производим 20 видов продукции. Әзірге 20 түрлі өнім түрін шығарамыз. Тауар бірден қаладағы сауда орталықтарына жөнелтіледі. Ең басты сапалы әрі табиғи өнім өндіріп жатырмыз. Сүт, айран, ірімшік, құрт, сүзбе, балалар мен ересектерге арналған ешкі сүтінен жасалған сусындар мен йогурттарға сұраныс аса жоғары. Өңірге арнайы келген халық қалаулылары аудан, ауыл елді мекендерді аралап, тұрғындардың хал-ахуалы, тұрмыс тіршілігімен танысты. Бұл сапар күнертең заң қабылдаушы депутаттарға да, оларға сеніп дауыс берген сайлаушылар үшін де тиімді болды. Впечатление очень солидное, очень. Жүз рет естігенше, бір рет көр деген облыс барлық сала бойынша қалыпты дамып келе жатқандығына көз жеткіздік. Ауыл шаруашылығы мен мұнай-газ өндірісі бойынша бірнеше ірі инновациялық жобалар сәтті жүзеге асырылып жатыр. Тұрғындардың көңіл-күйін сезіндік. Болашақта халыққа қажет тағы қандай заңдар қабылдау жөнінде ой түйдік. Мұнайлы өлкенің ауыл шаруашылығы саласындағы тағы бір маңызды индустриалдық жоба сиыр сүтін өңдеу кешені. Былтыр 170 бастай асыл тұқымды Голштин Фриз сиырын сатып алып, оны өңірдің табиғи ерекшеліктеріне сәтті екен деп қана қоймай, тауар өндіріп, пайдасын көріп отырған шаруашылық басшылығы жақында тағы 350 сиыр алады. Кешеннің болашақ жоспарына сәйкес, мұндағы асыл тұқымды сиыр алдағы 2 жылда 1000 басқа жеткізіледі. Сүттен басқа да түйенің шуатын, қымыз сауып жатырмыз, сонымен қатар көкөніс өсіреміз. Атыраудың жері қиын болса да, бірақ соған төзіп, барлық мына озық технологияларды қолданып жұмыс жасап жатырмыз. Қазір осы комплексте 60 шақты адам еңбек етеді. Енді бұл жаңа үлгідегі технология. Осы жерде жұмыс жасау көбіне жастар жасап жатыр. Әрі қызықты да, әрі жұмыс жасау тиімді. Сонымен қатар көкөніс, бақша дақылдарын өндіруші шаруашылықтарда жаңа технологиялардың арқасында егіс алқабын биыл 3 есеге арттырған. Жергілікті дихандардың өнімі қазір ішкі нарықтың 30% қамтып отыр. Ауыл шаруашылығы саласындағы осындай серпінді индустриалдық жобалар өңірдегі азық түлік қауіпсіздігін қалыптастыруға айрықша үлес қосып отыр. Бекен Әлирахым, Темірлан Султанғазы, Амантай Мәтенов, Атырау облысынан.